Сәлем баршаңызға! Бүкіл жылдамдықты қосып қойып, скоростьті қосып қойып, посудаларды жуып тастадым. Түстен қалған посуда. Осылай күнделікті салып отырам деп бірде ниет еткем, салып жатырмын, бірақ ешқандай да просмотр жоқ. Өзім ғана көремін, арасында қыздарым ғана көреді. Өзіме қызық пока что. Кешкі асқа ашытылған қамырдан манты. Менің тұрмысқа шыққан жерімде оны болдырған манты дейді. Өзіме ұнайды. Ең басында осы жусайдың дәмі біртүрлі болып сезілетін, кейіннен үйреніп кеттім. Күйеуімнің өзі сүйікті тамағы болған екен, үнемі жасап отырған екен, өзім де жақсы көріп кеттім, балаларым да жақсы сүйіп жейді. Бүкіл заттарды төрт бұрышты етіп турап аламыз. Мен деген қойдың жаңағы майын қостым, қаласаңыз қоспасаңыз да болады. Дөңгелек кесіп алып, қамырларыңызды тағы да бір 5 минуттай тындырып қоямыз. Содан кейін ішіне начинкасын салып, шымшып-шымшып түйіп шығамыз. Ыдысымызды майлап, қайнап тұрған суға 45 минутқа қоямыз. Дәмді болды. Ас болсын.